Индонезияның Суматра аралында 6,5 балдық жер сілкінісі болды. Салдарынан 25 адам ажал құшып, тағы 100-ден тұрғын жарақат алған. Әзірге цунамидің пайда болу қаупы туралы жария етілген жоқ. Табиғи апаттан кейін тұрғын үйлер бірқатар мекеме, мешіт, мектептер мен дүкендер қираған. Қазір үйінділер астында ондаған адамның қалғаны белгілі болды. Оларды құтқару үшін арнайы операция ұйымдастырылды. Ал зілзаладан кейін кемінде 5 жерасты дүмпу тіркелген.